Hammalarga assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Bugun men sizlarga kechqurungi ujinga tez tayyor bo'ladigan ovqat ko'rsatib bermoqchiman. Chunki o'tgan gal sizlardan so'raganimda ko'pchilik ujinga qilishga ko'pincha o'ylanib qolamiz. Oson tez tayyor bo'ladigan ovqatlardan ko'rsating deb aytishgani uchun. Bugun men sizlar bilan makaronli ovqat qilib beraman. Hammani uyda topsa bo'ladigan masalliqlardan. Tovamizga ozgina yog' solib olamiz. Yog'imiz qizigandan keyin piyozimizni o'ldirib qovurib olishimiz kerak. Yog'imiz ham qizidi. Piyoz solganingizdan keyin, bilasizmi, men har doim piyoz solganimdan keyin hamma spetsiyalarini, ziravorlarini sirab ko'raman. Birinchi o'rinda tuzini. Муруч товаром, да? Сладкий перец обязательно. И ман яшкурган чесночный приправам бор. Хоза, агер упаковка с антоксан, слегям курса тама. Чунки копчили, сора, что манна. Пьозум заням ультраволди, энде фаршем зансоламы. Будто манде где-то 500 граммчик фарш, енді сілі өзілі үйділер еледен кеп чықып тұрып, масалуынан солшиды мүмкін. Фаршымыз әм құрылып кетті, енді бізі бітті болгарский, майда кубик қытырылген, ікті чеснок, укроп, хамас майда қытырылген, қошып, қорышы бошнемізді. Қор өткен еледі, енді бізіге ені ікті зыраварлы керек болады. Бұледен Биттасы орегано ва базилик. Базилик бұл құртылген райхан. Қошу арамызды. Бір ош қошучы қошасылы. Ориганодан бір чой қошучы. Рецептіні елзама, халы видеоны тегеді. Яқшылап қоғырамыз. Ужы оқатымызды бізден аппетитіне көрім өтті. Жүшті қаланы өте деген. Қозанымызды да, подливамызды қуырлығынчы, бізі ұжы макаронларымызаны қайнатып алышымызды керек. Мен ішлетеген макарон. Менге шу немесі білен еқады, сәл ұзару піштейін, лекен қанағадар бұшап қамейді де. Өчема. Қайнат шыққан сұғы қошамызды. Макаронлар елі бір-бірге өпші қолмасығы үшін, қайнат өткен еліде аз ене ең қош орасылы. Қазы тұзларымен қош орамыз сразу. Қанчы вақты пішіні өзілі регулировка қып қорасылы, конечно, еп қоры. Қовыр болдейік. Манды 5 минут чузақ қорылды. Енді манге томатны сок керек болады, лекен өйледі әгер томатны сок керек болмасы, 2-3 ош қошу, итфок, одды томат қошылы мүмкін. Ман қозы 400 грамм томатны сок қошу барыма. Оқатымызды бітті қайнап чыққаннан кейін, газы пасайтырып, 20 минутке дымлап оп қоямызды. Лекен бұл білен түгеме апты процесларымызды, қозияны көрсетіманы мақылшыларымызданы. Оқатымызды дымлан күнгечем, сілі білен қоген нәрсіларын заготовкасыны қоламызды. Менге қозы 200 грамм сыр керек болады. Жүдейім көпчілі сөрейді қанақа сыр ішлетастып. Мен кашыр, акбел и пюр милк сырларын ішлетіма. Қозы мен 200 грамм сырымызаны теркадан шығарып оламызды. Ва помидор черриларымызаны ортасынан болып тайор қоямыз. Қатымызды әмдімілінді. Енді оқырғы этапы. Үйеліді әгер 200 граммчы, өзеті 150-200 граммчы қайма, өкеді сливки, өкеді сметаны болсы, қошу орасылы. Манда қозы қайма. Яқшылап арлаштырамызды. Ikki uch minut o'zini issig'ida dimlanadi, gazni уже o'chirdim. Undan uzoq qilib yuborsanglar, tushuntirgan edim, qaymoqlarimiz, smetanalarimiz ipir-ipir bo'lib chirib tushishi mumkin.
макаронимиз пишиб чиқди. Мана шунақа идишга солиб оласизлар ёки бундан ҳам каттароқ бўлиши мумкин сизларнинги. Ҳозир мана солиб чиқаман. Энди устидан подливамиздан соламиз. Шунақа аппетитни бўлди қизлар. Буни даже ёнига ўзини қилиб, ёнига гуруч қайнатиб, ўзингиз хоҳлаган гарнир қилишингиз мумкин. Устига энди тёркадан чиққан сиримизни тақлаб чиқамиз. Помидор черриларни ҳам териб чиқамиз ҳозир. Энди устига хоҳишга кўра ўзи шпинат қўймоқчи эдим, шпинат тополмадик. Ўшанинг учун райҳон қўйиб чиқамиз. Энди қизиб турган духовкага 5 минутга қўйиб юборамиз. Сирларимиз ҳам эриб кетди. Энди ҳозир сузамиз. Қарайлар, қизлар қанақа аппетитлилигини. Қизлар, бугун сизларга курс берган рецептим ёқди деган умиддаман. Ҳаммаларни комментарияда кутиб қоламан. Вақтингизни аямай видео кўрганингиз учун коттакон раҳмат.